Мәскеуде оппозициялық үміткерлерді қолдауға байланысты өткен шеруде полиция 40-қа жоқ адамды тұтқындады. Оларға заңсыз митинг өткізу және әкімшілік құқық бұзушылық баптары бойынша айып тағылып отыр. Куәгерлердің айтуынша, тәртіп сақшылары демонстранттарға қарсы күш қолданған. Кейбір зардап шеккендер медициналық көмекке жүгінуге мәжбүр болды. Халық кандидаттардың Мәскеу қалалық дума сайлауына қатысуын талап етіп отыр. Бұған дейін аймақтық сайлау комиссиясы тәуелсіз үміткерлерге берілген қолтаңбалардың біразын қабылдамады. Олар тіркеуден өтпей қалуы мүмкін. Бұған ашынған халық сайлау әділ өтсін деп ұрандатты. Қалалық дума депутаттығына үміткерлер қолдаушылардан 5000-ға жуық қолтаңба жинауы тиіс. Ал тіркеу туралы шешім шілденің 16-сына дейін қабылданады.